Бадрамамызды өзге тақырыппен жалғастырайық, қымбатты көрермен. Жуырда қазақстандық оқушылар дүниежүзілік гимназиядан 86 медальмен оралды. Ұлттық құрама сапында 90-ға жуық жүлде иеленген 104 оқушының 50-і 11-ші сынып түлектері. Әлемдік додада Францияның Нормандия аймағында өткен оқушылар жеңіл атлетика, садақ ату, грек-рим күресі, регби сынды спорт түрлерінен бақ сынасты. Елге оралған жеңімпаздарды елорда төрінде білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов құттықтады. Шарада министр 50 түлекке мемлекеттік білім беру грантын және өзге де бағалы сыйлықтарын табыстады. Бүгінгі шара біздің Қазақстан Республикасының 234 бала Францияның Нормандия аймағына жарысқа барып келді. Осы дүниежүзілік гимназияда 19-шы еліміз бірінші рет қатысып отыр бұл шараға. Және 70 мемлекетке жететін командалар командалық есепте біздің команда 3-ші орын алды. 9 қаласында өтті ғой Францияның. Сол 9 бір-бірін балалар көргенде жоқ. Сонда біз барып қарағанда әрбір қазақстандық спортшы ел үшін, медаль үшін намысқа тырысып, өздерін Қазақстанның атынан келгенін дәлелдеді.